Ақтау қаласында облыс әкімінің қатысуымен алғаш рет Маңғыстау облысының балық шаруашылығын дамыту мәселелерін талқылау үшін дөңгелек үстел өтті. Жиынға арнайы Түркістан, Алматы, Қарағанды, Атырау облыстарынан балық өнімдерінің экспортерлары қатысты. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 2022 жылдың қараша айында Маңғыстау облысының тұрғындарымен кездесуінде өңірде балық шаруашылығын дамытудың, оның ішінде экспорттық әлеуетінің жоғары екендігін атап өткен болатын. Ал 2021 жылы сәуір айында үкімет пен балық шаруашылығын дамыту бағдарламасы қабылданып, өңірде 2030 жылға дейін өсірілетін балық көлемін 100 000 тоннаға өсіру жоспарланды. Көзделген межеге жету үшін және берілген тапсырмаларды орындау мақсатында балық шаруашылығын дамытуға заңнамалық деңгейде қолайлы жағдайлар жасалуда. Мемлекет басшысының әр өңірдің өзінің ерекшелігін ескере отырып, өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуын қамтамасыз ету жөніндегі берген тапсырмасын орындау бағытында Маңғыстау облысының атқарушы билік өкілдері, кәсіпкерлер бірігіп, қазіргі таңда біраз жұмыстар атқарылып жатыр облыста. Бұған арнайы осы саланы дамытуға үлкен қолғабыс тигізеді деген біздің ойымызша қолдау болады деген ой бұл облыс әкімдігі жанындағы балық шаруашылығы басқармасының құрылуында атап өтуге болады.